Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырыбымыз әдеп кешені. Баланың жан-жыныстық дамуындағы шамамен 3 жастан бастап 5,5-6 жасқа дейін жалғасады. Мелани Кляйн деген детский психоанализ зерттеген ғалым бар, сол кісі әдеп кешенінің 3 жастан да ертерек басталатындығын дәлелдеген. Неге әдеп кешені деп аталады бұл кезең? Ежелгі грек аңыздарына сүйеніп Зигмунд Фройд осы атауды қолданған. Кейін келе ғалымдар іздене келе бұны комплекс электри дейді, қыздарға қатысты, ұлдарға қатысты комплекс эдип дейді. Ол қандай аңыз? Ежелгі грек жаңағы аңызына тоқталып өтетін болсақ, Фиф деген қалада Лай есімді бір патша болады. Лай ай десе аузы, күн десе көз бар, сондай сұлу әдемі Якаста деген қызға ғашық болады. Екеуі үйленеді, екеуі бала сүюді армандайды. Бірнеше жыл бала болмайды. Содан бір күні көріпкелге барады. Содан көріпкел туылатын баланың тағдырын болжап айтып береді. Бұл бала туылғаннан кейін өзінің әкесін өлтіріп, анасына үйленеді. Тағдырында солай жазылған деп көріпкел осылай болжамын айтады. Содан бұдан қорқып кеткен жаңағы Лай патша мен әйелі екеуі қызметшісіне береді туылған нәрестені, оны жаңағы таудың етегіне апарып өлтіруді бұйырады. Бірақ қызметші оны жаны ашып, сол жерге қалдырып кетеді, өлтірмейді. Сосын оны бір кісі тауып алады жаңағы нәрестені, сөйтіп көрші патшалыққа барады. Көрші патшалықта патшаның баласы жоқ екен, сол кісілерге апарып бергенде олар осыны өсіреміз деп, бала қыламыз деп, өздері мәпелеп бағып өсіреді. Сөйтіп Эдип ер жетеді. Ол жасөспірім кезінде, балалық шағында естиді, ойнап жүргенде жаңағы естиді. Бұл жаңағы асыранды бала екенін, патшаның өз ұлы емес екенін естіп жүреді. Содан өзінің ішіндегі сұрақтарын білу мақсатында өзі көріпкелге барады. Сол кезде көріпкел оған айтады, сен болжауын сұрайды ғой көріпкелден. Сол кезде сен өз әкеңді өлтіріп, өз анаңа үйленеді екенсің дейді көріпкел. Бұны естіген Эдип шошып кетеді, жаңағы көріпкелдің айтқанынан қорқып, ол ойлайды өзінің жаңағы асырап баққан әкесін ойлайды ғой, енді сол кісіні өлтіремін ба деп шошып, соны өлтіріп қоймайын, енді сол көріпкелдің айтқаны болып қоймасын деп кетіп қалады екен, өз елінен кетіп қалады. Содан келе жатса жолда аңшыларға кезігеді. Сөйтіп жаңағы аңшылардың ішінде Лай патша болады, аң аулап жүрген. Ол патша екенін білмейді, екеуі ерегісіп сол жерде абайсызда кикілжіңнің нәтижесі, былайша айтқанда Эдип Лайды өлтіріп қояды. Ол өзінің әкесі екенін білген жоқ. Содан как раз сол мезетте сфинкс деген құбыжық пайда болған екен. Қанаттары бар, үлкен құбыжық, ол көп қиындықтарды тудырып жатады Лай патшасының, Лай елінің жаңағы несіне, халқына. Содан олар сол сфинкс пен Эдип сол жерде кездеседі да, сфинкстің сұрағына Эдип жауап беріп, сөйтіп бірден жауап беріп, сөйтіп сфинкс енді сол жерде құдайлар, көп құдайлық болды ғой Римда, ежелгі Рим аңызы бойынша. Сол кезде құдайлардың үкімі бойынша жаңағы сфинкс деген құбыжық, кімде-кім оның жаңағы жұмбағын шешсе, ол өзін-өзі өлтіру керек болған. Құздан құлап өзін-өзі өлтіру керек болған. Сонда осы уақытқа дейін қаншама жігіттер, қаншама батырлар оның жұмбағын шеше алмаған екен. Эдип соның жұмбағын шешеді. Ол қандай жұмбақ болды десеңіз, таңертең 4 аяқты, күндіз 2 аяқты, кешке 3 аяқты дейді. Сол кезде Эдип адам деп жауап береді. Сонымен ол рас, жаңа туылған кезде 4 аяқты болып жүреді адам, одан кейін 2 аяғымен жүреді, сосын қартайғанда, өлер шағында уже 3 аяқты жүреді, таяғымен деген сияқты. Сол сұрақтың жауабы шешкеннен кейін Эдипті бәрі қолпаштап, өз елдеріне әкеліп, Лай патшасының еліне келеді. Сөйтіп уәде бойынша өздері айтқан екен, кім
осы сфинксті жеңіп, осы сфинкстан құтылатын болсақ, онда сол батырды біз патша етіп сайлаймыз деген екен. Содан Эдип жаңа әкесінің патшалығына келеді ғой. Сөйтіп патша болып сайланады, өзінің анасы Йокастаға үйленеді, білмейді әрине. Содан екеуінен 2 ұл, 2 қыз туылды деген аңызда солай келтіріледі. Содан уақыт өте келе бұл елді мекенді оба ауруы жайлайды. Обадан қырылып жатады адамдар, өте көп адам қырылып жатады. Сол кезде Көріпкелге барып тағы да сұраған кезде Көріпкел айтады, патшаларым Лайды өлтірген адам елде жүр екен, қуылмапты елден, соны табу керек дейді. Сол елден кеткенде ғана мынау ауру, мына дерттен айығамыз дейді. Сөйтіп сұрастыра келе кімнің өлтіргені анықталған кезде бүкіл шындыққа бетпе-бет келеді ғой, былайша айтқанда. Сөйтіп Эдип өзінің жасаған жаңағы әрекеттері, өзінің тағдырынан былайша айтқанда шошып, не істерін білмейді. Дәлелдер табылған сайын Эдип көзі жетеді, өзінің әкесін өлтіріп, өз анасына үйленгендігіне көз жетеді. Содан жаңағы сорақылық, өзінің жасаған өкінішінің салдарынан 2 көзін ойып, дала кезіп кеткен дейді. Содан Йокаста өз-өзіне қол салған деп солай аяқталады аңыз. Енді бұл аңыздың қандай қатысы бар? Жанжалдық дамуымызға дегенде Зигмунд Фрейд мына баланың даму тарихын біз алдыңғы сабақтарда тоқталдық. Біріншісі ауыз қуыс кезеңі дедік. Яғни бала ләззатты аузымен алады, сөйтіп рахаттанады, бүкіл әлем, бүкіл керек нәрсесі оның сол анасының омырауы немесе тамақ. Екінші кезеңде ол горшокқа үйрену кезеңі. Бала өзінің бұлшықеттерін игере алу, өзін тиянақтылыққа үйрету, неше түрлі сол кездегі сезімдер арқылы анус кезеңінде де яғни өз денесін басқара алатындығына көз жеткен сайын бала рахаттанып, содан да өзі бір ләззат алады екен. Содан кейін одан кейінгі кезең осы Эдип кешені. Ол балалар өзінің анасын жақсы көреді, қыз балалар өзінің әкесін жақсы көреді. Жалпы Эдип кешені 2 түрлі дамиды деп келтіріледі. Психоанализ бойынша біріншісі, енді көпшілігіміз осы бірінші жақта дамиды екенбіз. Яғни қыз бала әкесін жақсы көреді. Әкесін жақсы көреді, анасынан қызғанады. Кейбір видеороликтерді да байқап қалатын шығарсыздар. Даже айтады, менің күйеуім, әкем деген сияқты. Сондайда кішкентай балалар айтып жатады. Жоқ, ол сенің әкең ғой, сен өсесің, сен өскенде әкең сияқты күйеу табасың деп түсіндірсе, осы Эдип кешені дұрыс жаймен өтеді деген сөз. Бұл жағдайда ата-ана түсіністікпен қарау керек баланың сезімдеріне. Бала оны әдейі жасап жатқан жоқ, ол бейсаналы түрде жаңағы действительно өзінің қыз бала әкесіне деген махаббат оянады, ол баланың анасына деген махаббат оянады. Бұлай қарап отырсаңыздар, қазақта да психоанализ бойынша айтады ғой, келін ененің топырағынан дейді. Негізі шынымен де осы жерде бала өз анасын жақсы көргендіктен келешекте ол бейсаналы түрде өзінің анасына кейбір бір қасиеті болсын, кейбір бір мінезі болсын, кейбір бір сыртқы келбеті болсын, өзінің анасына ұқсайтын адамды жар етіп таңдайды екен қыз. Өмірде бала дүниеге келген соң ол өзінің әкесінің назарымен қоса анасының ықыласына да таласады. Яғни Эдип кешені аңыздағыдай емес, өмірде басқаша көрініс табады. Мысалы, ата-ананың бөлмесі бар, ол жерде өздері ғана жатады, бала келіп араларына жатып алады, мен сендермен жатамын деп. Сол кезде жоқ, сен өзің бөлек жатуың керек деп, оны бөлек өзінің төсегіне апарып, ұйықтап қалғанша қасында болып, ұйықтатып кеткен дұрыс та. Сол кезде бірақ бала неге бұлар бөлек жатады? Енді жыныстық қызығушылығы оянып жатқан кез қой осы кез. Өзінің жыныс мүшелеріне қызығушылық танытып жатқан кез, сол кезде
мынандай ойлар болады екен оларда. Ол балаларда бәлкім анамды әкем ұрып жатқан шығар деген ой келеді екен. Мен барып қорғауым керек, мен оны құтқаруым керек деген сияқты. Ал қыз балаларда бәлкім анам мазасын алып, әкемнің оны ашуландырып, оны қинап жатқан шығар. Оның ашуын келтіретін бір нәрсе жасап жатқан шығар. Мен оны құтқаруым керек деген сияқты. Баланың осы бір қиялдары оның болашақ өміріне де әсер етуі әбден мүмкін екен. Эдип кешенінен дұрыс өткен бала, бәрі ойдағыдай жақсы өткен болса, онда ол бала өмірде өз орнын тауып, достарымен дұрыс қарым-қатынас, отбасында дұрыс қарым-қатынас құрып, өзінің жаңағы тапқан мамандығында, коллектив дейміз, ұжыммен дұрыс қарым-қатынас құрып, өзінің тұлғалық дамуында ешқандай қарым-қатынаста былайша айтқанда кедергілер болмайды екен. Ал Эдип кешенінен дұрыс өтпеген жағдайда, онда осы қарым-қатынас, именно отбасы құру, отбасында қарым-қатынас, ұжыммен қарым-қатынас, достармен қарым-қатынас сияқты қарым-қатынастарда проблема болады екен. Енді мынау кітапта берілген бір-екі кейсті айтам. Сол кейстерге қарап, Эдип кешенінің ересек өмірде қалай көрініс табатынына ойлана көз жүгіртсеңіздер болады. Мысалы, бір қыз, әйел адам деген өзі бірнеше адамнан тұратын ұжымды басқарады. Ұжымда көбісі ер адамдар, бірақ басшы әйел адам. Ол психоаналитикке барады, жұмыс жасайды. Ол қандай сауалмен келіп тұр психоаналитикке? Өзі жаңағы 30-дан асып кетсе де, әлі отбасын құра алмай жүр. Кездескен ер кісілердің барлығы отбасылы болып келеді. Яғни әйелі бар, ер кісілер болып шығады соңында. Неге бұлай болып жатқанын ол түсінбейді. Сонда психоаналитик кабинетінде зерттеп келетін болса, есіне түсіреді, кішкентай кезінде оның осы Эдип кешенінен өту сатысы кезінде әкесі басқа әйелмен көңіл қосқаны анықталады. Сонда бұл қыз, қарап отырсаңыз, кейінгі өмірінде де сол әйелдермен, былайша айтқанда, өзінің ғана анасымен емес, өзінің ғана анасымен конкуренция жасау емес, басқа оның әйелдермен де конкуренция жасау мақсатында, бейсаналы түрде бұның бәрі бейсаналы түрде жүзеге асады. Солармен конкуренция жасау мақсатында ол қаншама есе жұмыс істеп жүр, және оған өзінің сондай бейсаналы түрде сондай еркектер ғана жолығып жатыр. Соны өзі анықтаған екен. Эдип дау-дамайы ересектердің бойында қалай көрініс табады? Бір кісілер болады, мейлі ол әйел болсын, еркек болсын, еркектер деп айтайық, әйелдерін өте қатты қызғанады, оларға тұлға ретінде қарамайды. Оның жаңағы өзінің қалаулары бар екенін ұмытып кетеді. Бұл да Эдип кешенінің қатты қызғанады. Еш жаққа жібергісі келмейді, ешкіммен араластырғысы келмейді. Бұл да сол Эдип кешенінің шешілмегендігінің белгісі. Яғни жаңағы бөлмеде ата-анам не істеп жатыр деген қиялдан туған деуге де болады. Бұл әйелге де, ер кісілерге де қатысты. Дұрыс шешімін таппағанының тағы бір көрінісі, мысалы, ер адам үйленгеннен кейін, әйелі бала тапқаннан кейін жезөкшелерге барып, сырттан жаңағы өзінің жыныстық қажеттілігін қанағаттандырып жүреді. Бірақ ол өзінің бір саналы түрде айтатын себептері бар шығар, бірақ бейсаналы түрде ол өзінің әйеліне белден төменгі жақ, жыныстық сезімдерді сезіне алмай тұр. Неге? Өйткені ол Эдип сатысында өз анасымен дұрыс қарым-қатынас құра алмаған. Соның салдарынан міне қазір өзінің жаңағы әйеліне анасына сияқты қарап жүрген болуы мүмкін. Бұл әйел кісілерге де қатысты. Яғни ол кісі махаббатты тек қана белден жоғары жақпен ғана өлшеп, эмоциялық байланыс деп ойлап, оны, яғни жақсы көру сезімі мен махаббат, жақсы көру сезімі мен жыныстық қатынастың арасында байланыс жоқ деп ойлап, ол бейсаналы түрде
жаңа жыныстық қатынас сияқты нәрсеге жезөкшелерге жүгініп жүрген болуы мүмкін. Бұл да Эдип кешенінің дұрыс шешілмегендігінің бір белгісі. Бұл тек қана ер адамдарға емес, әйел адамдарға да қатысты. Әрбір бала Эдип кешенімен бетпе-бет кезігеді. Эдип кешені дұрыс шешілмесе, ол кейінгі өмірінде неврозға шалдығуы мүмкін. Яғни Фройд өз еңбектерінде әрбір невроздың себебі сол Эдип кешенінде деп тұжырымдаған. Эдип кешенінің ең басты қиындығы баланың алдында махаббат деген проблеманың тұратындығы. Яғни алғашқы махаббат осы кезде басталады негізі. 3 жас пен 5,5-6 жас аралығы. Осы махаббат проблемасының тұратындығы бала түсінбейді. Неліктен әкесі анасын таңдағанын, анасы әкесін таңдағанын түсінбейді. Сөйтіп ойлана бастайды, оның нарциссттік жаңағы кішкентай кездегі қалыптасқан, оны барлығы жақсы көреді деген нарциссттік сезіміне үлкен соққы келеді. Енді бала ойлана бастайды, егер анасы келесі балаға жүкті болатын болса, ол туылатын болса, бұл да оған соққы, өйткені ол тек қана әкем анамды, анам әкемді жақсы көреді емес, олар менен басқа тағы бір баланы да жақсы көреді екен ғой деген сияқты неше түрлі ойлар келеді осы кезде. Міне осыны біз Эдип дау-дамайы деп атаймыз. Осы кезде балаларда мынандай сұрақтар туындайды. Кім кімді жақсы көреді, мен кімді жақсы көремін, анам кімді жақсы көреді, ол ана бауырымды да жақсы көреді ма деген сияқты. Яғни осыны жақсы көру туралы. Содан кейін балаларда осы кезеңде өткен шақ, осы шақ, болашақ деген сияқты түсініктерде қалыптасады. Қыз бала анасына ұқсағысы келеді, әкесіне ұнау үшін анасына ұқсағысы келеді. Ол бала әкесіне ұқсағысы келеді, әкесі сияқты күшті, қуатты болғысы келеді. Бірақ осы кезде кризис дейміз, кризис болады, яғни күйзеліс болады балаларда 3 жастағы. Неге? Өйткені ол бала түсінеді, әкесі сияқты күшті, қауқарлы, мықты болу әлі оған ұзақ уақыт бар екенін түсінеді. Қыз да сол сияқты анасына ұқсаған сияқты болуға әлі есейіп, үлкею, анасы сияқты болу, сондай нәрселерді жасай алу, анасы жасай алатын барлық нәрселерді жасай алуға әлі ұзақ уақыт бар екенін түсінгендіктен осы кезде жаңа өзінің күйзелісі басталады екен. Дәл осы кезеңде балаларда қорқыныш сезімі өте көбейеді. Өйткені олар өзінің анасына, ол бала, қыз бала әкесіне ұқсауға тырысып жатыр ғой. Сол мезетте олар мен бірдеңені дұрыс жасамай қойсам, олар мені жазалайды деген қорқынышы басым болады екен. Кейін осы қорқыныштың салдарынан невроз болуы әбден мүмкін екен. Балалар бұл кезде шынайы қылмыс жасамаса да өздерінің ойлары, фантазиялары үшін де өздерін кінәлі сезінеді. Енді осы орайда Эдип кешеніндегі 3 бұрыш туралы айтқым келіп тұр. Баланың миында, осы кезеңдерде, бұған дейінгі кезеңдерді айттық қой, аральдық кезең, ауыз қуыс кезең, одан кейін горшок кезең. Осы 2 кезеңде де баланың миында 2 деген нәрсе болды. 2 сан болды, мен және анам. Ең басты ұғым осы болды. Ал мынау 3 жастан бастап, Эдип кешені басталғаннан бастап, баланың миында 3 деген сан пайда болу керек екен. Яғни осы 3 Эдип дау-дамайы деген нәрсе осы 3 санының бала психикасында бейнеленуімен суреттеледі. Яғни 3 бұрыштың 3 бұрышы толық болу керек қой. Сол сияқты мына 3 нәрсе оның миында толық болу керек. Сонда ғана ол бала дұрыс болып жетіледі. Мысалы, әкем, анам және мен. Әкесі болмаған жағдайда, мысалы, бала анасымен қалды, немесе бала әкесімен қалды, анасы жоқ жағдайда, онда осы нәрсені дұрыс түсіндіру өте маңызды. Балаға осыны түсіндіру, оның мүлдем жоқ емес бар адам екенін түсіндіру маңызды екен. Өйткені бала неше түрлі сезімдерді осы кезде бастан кешіреді. Әр адамның ойында осы мен айтқан 3 бұрыш толыққанды бұзылмаған күйінде болу керек.
Жалпы эдип кешені біздің ішімізде қалып кетіп, ол кейінгі өмірімізге үнемі әсер етіп отырады екен. Сондықтан кейбір кездері бейсаналы түрде біз осы эдип кешеніндегі дау-дамайларға бейсаналы түрде қарым-қатынаста оралады екенбіз. Енді бір қарапайым кейстермен түсіндіретін болсам, мысалы бір әйел кісі тұрмысқа шықты, бала туды, үй баласына жақындап кетті, күйеуінің өмірі кетті, күйеуі бөлек жата бастады. Осы кезде ол баламен, былайша айтқанда, бір балам және мен болып қалды, көрдіңіз ба? Үшбұрыштың үшбұрышында толыққанды болу керек еді ғой. Осы орайда олар жаңағы оқиғаны ары қарай айтатын болсақ, ол жаңағы нәтижесінде ажырасты дейге, баламен өзі ғана қалды, или мен және балаларым. Ол бейсаналы түрде сол эдип дау-дамайының шешілмегендігінің нәтижесінде осындай күйге түскен болуы да әбден мүмкін. Оны ол өзінің жаңағы психикасын зерттеу арқылы, өзінің жаралану тарихын зерттеу арқылы таба алады. Содан ол жаңағы кейсқа қайтадан келейік. Ол әйел ажырасты, өйткені оның миында жаңағы эдип дау-дамайы кішкентай кезінде дұрыс өткен жоқ, оның миында 3 деген цифра болған жоқ. Сонымен баласымен қалды. Кейін ол сол балаға бүкіл өмірін арнап, ол бала болса тем более жақындық болады. Сонымен сол баласына өмір бойы өмірін арнап өсірді. Содан ол өскенде, ол келіншек алып келеді ғой, сол кезде тағы да конфликт болады. Неге? Өйткені ене келінді қабылдай алмайды. Өйткені оның жаңағы кішкентай кездегі жарақатының, жан жарасының әсерінен оның миында жаңағы үшбұрыш толыққанды болған жоқ. Оның миында 3 деген сан болған жоқ. Сондықтан оған ешқандай келін жақпауы да әбден мүмкін. Мысалы, мен жолдасым және балаларым, мен жұбайым және балаларым деген үшбұрышты алатын болсақ, осы жерде де кейде ер адам, мысалы, әйелін балалардан қызғануы мүмкін. Не болмаса, мен өмірлік серігім және қайын жұртым деген үшбұрышты алатын болсақ, ер адам әйелін қайын жұртынан қызғануы мүмкін. Олармен араластырмай, оларға жібермей, бұл да қарап отырсаңыз, қандай да бір сол эдип дау-дамайына келіп тірелетіні анық. Осы үшбұрыштың толыққанды болуы біздің барлық қарым-қатынастарымыздың дұрыс болуына тікелей әсер етеді. Осы эдип кезеңіне қатысты тағы бір айта кететін жайт, қыздар ұлдардың жыныс мүшесі пенисіне қызғанышпен қарайды екен, ал ұлдар қыздардың енді уақыт өте келе олардың бала алу қабілеті бар ғой, ал ұлдарда ол жоқ. Соған қызғанышпен қарайды екен. Осы тұрғыда алғанда жаңағы қызғаныштың салдарынан ер кісі де, әйел кісі де өзін толыққанды сезіне алмай күйзеліске түсуі әбден мүмкін. Жаңа эдип кешенінің 2 жағы бар дедім. Бірінші жағында дұрыс, жағымды болуы, яғни ұлдың анасының қыздың өз әкесін жақсы көруі, бұл жағымды. Екінші жағында өзінің полындағы адамға, өз жынысындағы адамға жақындауы, бұл жағымсыз деп көрсетіледі. Өйткені мысалы ол бала мынандай қорқыныш болуы мүмкін, ол балада мен анама жақындасам, менің әпшемді кесіп алуы мүмкін деген сияқты. Сол қорқыныштан ол анасына жақындамайды, әкесіне жақындайды, өзінің жаңағы осы 3 жасында. Негізі ол жақындық 7-де, 6,5-7-де болу керек. 6,5-7-де жаңағы жыныстық неше түрлі сезімдер басылып, ол өз жынысты адамның, өз жынысты ата-анасының біріне жақындауы керек та. Бұл сол кездегі өзінде қорқыныштардың салдарынан өз жынысты адамына жақындап болса да, бұл да эдип кешенінің дұрыс келе жатпағандығының бір белгісі. Жаңа бала әпшімнен айырып қалам ба деп қорқады дедім. Бұл мұсылмандарда шынайы тәжірибе ретінде сүннетке отырғызу барысында жүзеге асады. Фройд өзінің ит және мен деген еңбегінде эдип кешенінің үстем меннің қалыптасуымен эдип кешені кезеңінің аяқталатындығын айтады. Ол қалай? Бала өзінің уже
нені жасауға болады, нені жасауға болмайды, ненің жаман, ненің жақсы, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін анықтап, уже сол 5 жас, 5,5 жасқа келгенде уже түсіне бастайды бала. Сол кезде балада үстеммен қалыптасады. Бірақ үстеммен өте қатал болса, немесе эдип кешені тез өтсе, баланың даму кезеңінде, жан-жыныстық дамуында тез өтетін болса, онда яғни бұл жерде өз уақытымен өткені де дұрыс екен. Эдип кешенінің бұл кешен тез өтіп кеткен болса, онда бұл да кейінгі өміріне әсер етеді екен. Егер бала осы кезеңде ұятты және күнәні шамадан тыс сезінетін болса, онда баладағы мен, өзінің қалыптасып келе жатқан мені бар ғой, соны үстеммен билеуші ретінде басқаратын болады екен. Бұл да оның кейінгі өмірінде қарым-қатынасында кері әсерін тигізуі әбден мүмкін. Сондықтан эдип кешенінің өзі өз уақытымен асықпай жайлап өткені дұрыс екен. Енді мен сіздерге осы эдип кешеніне байланысты жақында ғана кинотеатрларда көрсетіп жатқан Ақберен Елгезек деген ақын ағамыздың болмаған балалық шақ кітабы да бар, спектакль де бар, киносын көруге кеңес беремін. Ақош деген бала әкесі сол 4-5 жасында қайтыс болады. Бір ата-ананың біреуінен айырылу осы кезеңде ол да эдип кешенінің дұрыс өтпей қалуына әсер ететіндігін айтқым келіп тұр. Бала анасы екінші тұрмысқа шыққан кезде оның күйеуін жек көреді, ол да дұрыс қарым-қатынас жасамайды балаға, бірақ сол бірге тұруға барады, басында өзінің нағашы әжесінің қолында болады бала. Сосын өзінің мүгедек ағасы болды, ол қайтыс болғанда балаға қосымша стресс болды. Сөйтіп Ақош өзінің әкесімен, өгей әкесімен және анасымен бірге тұруға барғанда, ол жақта да жақсы қарым-қатынасты көре алмайды, анасын қызғанумен болады. Бір құбыжық ретінде көрінеді екінші күйеуі, өйткені ол арақ ішеді. Содан мен анамды құтқаруым керек деген оймен өседі бала. Аңшылыққа барғанда жаңағы өгей әкесін мылтықпен атады. Анасын айтады, жүр болды, кеттік, жүр кетеміз деп. Сол кезде ол анасының жаңағы өгей әкеден 2 баласы отырған көреді. Сонда ол балалары бар екенін де білмейді. Оған ешкім түсіндірген жоқ. Анасының жаңағы не үшін оған шығып атқанын, онымен ешкім сөйлескен жоқ. Бұның бәрі Ақошқа өте ауыр тиді. Бірақ фильмнің соңында бала осының бәрін түсініп, анасымен қарым-қатынасы дұрысталғандай болып аяқталады. Кеңес беремін, осы фильмді жақсылап көрсеңіздер болады. Психологиялық талдау жасауға тұрарлықтай жақсы бір туынды.